Шымкентте 2021 жылдың 1-ші қаңтары мен 12-ші шілде аралығында COVID-19 инфекциясымен 9922 жағдай тіркелді. Қауіпті індеттен 216 адам қайтыс болды. Күніне 100-ден астам адам вирус белгісімен тіркелуде. Сондықтан рейдтік шаралар күшейтіліп, карантин талаптары қатаңдаған. Тақырыпты тілші тарқатады. Қауіпті вирус кең таралатын орынның бірі қоғамдық көліктер, бірақ қаладағы автобустарда бетперде тағатын жолаушылар некен саяқ. Бастапқыда емес, кондукторларда сақтық шараларын ескертуді қойған. Сондықтан бұлар түсірілім тобын көргенде ғана тұрғындардың маскасы есіне түседі. Міндетті түрде автобустар соңғы аялдамасында дезинфекциялық жұмыстар жүргізу керек, яғни дез препараттармен толығымен автобусты өңдеп шығу керек. Сонымен қатарына халық автобус мінген кезде міндетті түрде маскалық, медициналық бетперде кию талап етілген. Өйткені халық әлде де індетке бейбарақат немқұрайлы қарауда. Қаратау ауданынан құралған мобильдік топ рейдтік шараларын жалғастыруда, әлеуметтік нысандармен қатар қоғамдық көліктердегі тәртіпті де басты назарға алуда. Олардың айтуынша, соңғы уақытта жолаушылар көлігінде тәртіп босаңсып кеткен. Дегенмен аудан бойынша 546 хаттама толтырылып, 34 миллион теңгеге жуық айыппұл өндірілген. Қаратау ауданы бойынша 2 жұмысшы топ қазір осы көліктерге шығып жатыр. Рейдтік шаралар күнделікті жалғасын табады. Бұл жерде көпшілік адамдар әлі де сезінбей жатыр. Маскасы, жаңа өздеріңіз көргенде маскасы отыр. Сол жүргізушілердің өздері иектеріне қойып масканы толық тақпай отыр. Сол бойынша түсіндіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қазір керек жүргізушілерден түсініктеме алынады. Ол бойынша құзырлы мекемелерге жолданып айыппұл салынады. Қаладағы вирус тіркелген ұйымдастырылған ұжымдарда індетке қарсы іс-шаралар жүргізілген, қаулылар шығарылған, қарым-қатынастағылар анықталып, COVID-19-ға зертханалық тексерілген. Шымкент қаласында вирустың мутацияланған түрін зерттеуге маусым айынан бастап, COVID-19 коронавирустың үнді дельта штампы анықталған. Қазіргі таңда бұл штамптың зақымдауынан аурушаңды күрт жоғарылады. Кенжехан Дүйсенбі, Нұрғожа Мамел, Олжас Байтуып, жаңалықтар.